Еңбек елі – бұл Қазақстанның барлық аймағындағы жүздеген кәсіп. Еңбек елі – бұл біздің қоғамның негізін қалыптастыратын тұлғалардың еңбек көрінісі. Stone Digger компаниясына мен 6 жыл бұрын келдім. Нысандағы жалпы бақылау жұмысымен айналысамын, яғни атқарылып жатқан жұмысты қадағалап, тапсырыс берушімен сөйлесемін. Осы салада жүргеніме 6 жыл болды. То есть такие вот по таким делам уже работаю 6 лет, да. Таспен жұмыс істеп жүргеніме 18 жыл болды. 1993 жылдары бұл жақтарда қызыл құрылыс жұмыстары басталды. Сол уақытта Астанаға түрлі құрылыс компанияларының өкілдері келе бастады. Мен итальяндық компаниялардың біріне жұмысқа орналастым. Жұмыстың өзіне тән ерекшеліктері бар. Мен нысандағы жұмысты бақылаймын, яғни тапсырыс берушінің айтқан жеріне келіп, сол нысанды монтаж жұмыстарына дайындаймын. Жұмысшыларды шақырып, оларға қажетті материалдарды беремін, сондай-ақ жұмысшыларға жобаның қалай орындалу керектігін түсіндіремін. Осы орайда тапсырыс берушімен әрдайым байланыста боламын. Жұмыс аяқталған соң нысанды тапсырыс берушіге көрсетеміз. Бұл нысанда қазіргі уақытта 8 адам жұмыс істеп жатыр. Олардың үшеуі негізгі мамандар, ал қалғандары көмекшілері. Біз мәрмәр тасын қолданамыз. Ол өте қолайлы тас. Қиындықтар туғызбайды. Оны қарапайым сумен жууға болады, яғни қандай да бір қымбат шығынды талап етпейді. Менің ойымша, бұл тас түрі ең ұтымды таңдау. Әсіресе, осындай адамдар көп жүретін жердің құрылыс нысанына ол өте тиімді материал. Бұл нысан ресепшн отыратын аумақ болып табылады. Бұл жердегі жұмыс 3 күн бұрын басталды. Жоба бойынша біз жұмысты 30 күннің ішінде аяқтауымызға тиіс. Мұндағы атқарылатын жұмыстың көлемі өте үлкен. Бұл жерге Виктория Беж тасының түсі қолданылады. Және Империядор Дарк сәндік қолданбалы тас қосылған мәрмәр орнатылады. Бұл жұмыстың алғашқы кезеңі десем болады. Әлі тегістеу және жылтырату жұмыстары бар, яғни бүкіл еденді төсеу жұмыстарынан бөлек өзге де шаруалар реті бар. Бұл нысанда біз құрғақ цемент пен құмарласқан қоспаға мәрмәр төсеу әдісін қолданамыз, яғни қалыңдығы 10 сантиметрді құрайтын материал қабатына мәрмәр төселеді. Бұл жұмысты біршама жеңілдетеді. Егер де жұмыстың нәтижесі тапсырыс берушінің көңілінен шығып жатса, біз де қуанамыз. Әр жобаның өзіндік ерекшеліктері бар. Өйткені тас бұл екінші рет өзгертілмейтін материал. Тастар жобалар сияқты өздігінше әр түрлі болады. Әр нысанды жасаған сайын жұмысқа деген қызығушылық та арта түседі. Яғни, келесі жоба қандай болады екен, ол жақтағы дизайн қалай болады екен деп ойланамыз. Әркімнің тасқа деген көзқарасы әр түрлі. Кей тұста суретші де бола білу керек, өйткені олардың әр қайсысының өзіне тән ерекшеліктері бар. Бір адам ол тасты қалай дұрыс қою керектігін жақсы білсе, өзге біреуі білмеуі мүмкін. Әр тастың өз суреті бар. А вообще хочу сказать, что еңбек бұл адамға дұрыс жол сілтейтін бағдар. Еңбексіз адам өз-өзін қалыптастыра алмайды. Еңбек адамды алға ұмтылдырады, сонымен қатар оның арқасында қаржылық жағдай да қалыптасады. Менің ойымша, еңбек жалпы отбасыдан кейінгі екінші орында тұрады, өйткені еңбексіз күн көру мүмкін емес. Сондықтан да ешқашан ерінбей еңбек ету керек. Өз жұмысыңа, өз мамандығыңа шынайы көңілмен қарау керек. Полностью выкладываться в своей работе, в своей профессии, и тогда будет все прекрасно.